Өзім азаматтардың тұтыну кооперативі тұрғындарға баспаналудың тиімді жолдарын ұсынады. Бүгінде қолайлы шарттарды құп көрген 200-ден аса астам отбасы қоныс тойын тойлады. Қуаныштары еселенген отбасылардың бірі Райсовтар әулеті. 10 жылдан аса пәтер жалдап жүрген жанұяның ең басты арманы өз ұшақтарының сәулесінің жануы еді. Көптен күткен армандарына қанат бітіп, олар Оралдың іргесіндегі коминтерн ауылынан 4 бөлмелі кең сарайдың кілтіне ие болды. Қазақстан Республикасы бойынша пәтер алу 30 миллионға дейін қарастырылған. Және де бастапқы жарнаға байланысты 10%, 20%, 30% алсаңыздар, күту мерзімін таңдай аласыздар. Бұнда пәтер өзіңіздің атыңызда болады, нотариалды түрде және мемлекеттік тіркеуден өткізе аласыз. Және де сонымен қатар асыл ана бағдарламасы көпбалалы аналарға арналған 6 миллионға шейін қарастырылады. Кіру жарнасы 30 мың, ай сайынғы төлем 30 мың. Күту мерзімі 18 айдан 36 айға дейін. Және де жас отбасыларына арналған бағдарлама 8 миллионға шейін беріледі. Күту мерзімі 2 жыл жарым. Бастапқы жарна 250 мың теңгеден, және де ай сайынғы төлем 40 мыңнан міндетті шарт. Ай сайынғы төлемді үзбей төлесеңіз 400 мың теңге көлемінде сыйақы мөлшерінде қайтарып беріледі. Толық ақпарат алу үшін Жұбан Молдағалиев көшесіне 25 б мекенжайымызға шақырамыз. Айта кету керек, аталған кооперативтің бас кеңсесі Орал қаласында орналасса, өзге 6 облыста филиалдары бар. Компания 2016 жылдан қызметін бастаған күннен бері 200 отбасына қуаныш сыйлап үлгерген. Айта кету керек, кооператив арқылы ие болған баспанаңыз бірден өз атыңызға жазылады. Бір күні көшеде кетіп қалсам, қолыма бір қыз бала қағаз ұстатты. Қағазды ашып қарасам, ішінде өз үйің туралы жарнамасы жазылып тұр екен. Сол жарнаманы оқып, сосын мен толық ақпарат алайын деп, өз үйің аты тұтынушы азаматтар кооперативіне жолығына бардым. Онда менеджерлер маған дейтін толықтай анықтама берді. Өзінің суммасына байналысты осындай жағдайда үйіңіз қандай суммаға байналысты үй алуларыңыз келетін, сосын ай сайын қандай қанша төлейтінін, сосын осындай процент жоқ екен, әр жылға қандай суммаға бөлінетін бәрін нақтылап түсіндіріп айтып берді. Сол мақсатпен үйге келдім де өз семьямен ақылдасып, сосын қайтадан өз үй атты тұтынушы азаматтар кооперативіне барып жолығып, ең алғашқы өзімнің вступительный взносымды төлеп, содан бері міне 15 май 2014-тің 18 жылы тіркелдім осы ақпарат неге кооперативке. Министрлер маған түсіндірді, негізінде ай сайынғы кезекті сумыңды күтпе деді. Өз үйім азаматтардың тұтыну кооперативі жаңа бағдарлама арқылы жұмыс жасауды қолға алған. Аслана деп аталатын жоба бойынша көпбалалы аз қамтылған отбасылар өздері қалаған үйге қол жеткізе алады. Кооператив арқылы су жаңа баспанаға да қол жеткізуге және жөндеу жұмыстарын жасауға да мүмкіндік бар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кектерінісі.